Баршаңызға қайырлы күн, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге бауырдан өте керемет боп шығатын, өте оңай жасалатын рулет жасап көрсетемін. Қонақ шақыратын болсаңыз дәл осы тағамды жасап көріңіз. Дастарханыңыздың сәнін ашып тұрады, және де дәмі өте керемет боп шығады. Менімен бірге жасап көріңіз. Ең алдымен бауырымыздың сыртындағы осындай целлофанын алып тастайтын боламыз. Қолыңызбен аласыз, ешқандай да қиындығы жоқ, өте оңай алынады. Бауырыңыздың бір шетінен осылай іліп алсаңыз, барлық шеті осылай алынып қалады. Және де осындай үлкен бөліктерге бөліп, блендермен қазір езіп алатын боламыз. Егер сізде блендер болмаса, кәдімгі массировкадан өткізіп алсаңыздар да болады. Менде массировка болмағандықтан осындай блендердің көмегімен бірлет езіп алатын боламын. Енді осының барлығын ыдысымызға салып, ары қарай тағы да ручный блендермен езетін боламыз. Яғни біздің қоспамыз, яғни бауырымыз толықтай езілуі қажет. Дәл осы видеоның астына описание бөлімінде толық құрамын жазып қалдырамын, сол жерден қарай аласыздар. Осылай бір рет есіп алғаннан кейін алдын ала дайындап қойған 400 мг сүтімізден кішкене ғана құйып, тағы да блендермен еземіз. Өткені біздің бауырымыз қою болғандықтан жақсы араласу үшін кішкене сүт қосатын боламыз. Құрметті менің көрерменім, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Жақсылап барлығын түйіршіктер қалмағанша жақсылап езіп алғаннан кейін үстіне 2 жұмыртқамызды, және де қара бұрышымызды, және де тұзымызды қосатын боламыз. Және қалған жаңағы сүтімізді қосамыз, бірақ та кішкене 50 мг-дай кішкене түбіне алып қалатын боламыз. 3 ас қасықты толтырмай осылай ұнымызды саламыз. Дәл осы рецептпен жасасаңыз, бауырыңыз, яғни өте жұп-жұмсақ болып шығады. Барлығын салып болғаннан кейін осындай венчиктің көмегімен араластырып аламыз. Бір рет, өткені бетінде ұн болғандықтан қазір блендермен езген кезде түйіршіктер пайда болуы мүмкін. Сол үшін венчикпен араластырып аламыз бірінші. Қалған кішкене сүтімізді қосып жібереміз, және де 2 штук чесногымызды теркадан өткізіп, немесе майдалап турап қосып, осылай блендермен жақсылап тағы да езіп алатын боламыз. Ең бастысы, біздің қоспамыз біркелкі сұйық болып шығу қажет. Мінекей видеода көріп тұрғандарыңыздай, ешқандай түйіршік болмау қажет. Осымен біздің қоспамыз дайын. Енді табамызды осылай кішкене ғана май құйып, щеткінің көмегімен жақсылап барлық жеріне майды жағып шығамыз. Жай отта пісіретін боламыз. Бір ошау, сосын тағы да кішкене құйып, осылай барлығын айналдырып, бір тегіс қылып, әдемі қылып пісіріп алатын боламыз. Бізде бауыр өте тез піседі, бажоғы 1,5-2 минутта піседі. Бетінде осындай кішкене қызару пайда болғанда екінші жағына аударамыз. Ешқандай да қиындығы жоқ, дәл қалай блинниді пісіресіз, дәл солай осы бауырды пісіретін боламыз. Айналдырған кезде екінші жағына өте тез айналдырыңыз, себебі бауырымыз өте жұп-жұмсақ болып шығады. Дәл осылай барлығын пісіріп аламыз, сіздерге түсінікті болу үшін тағы да бір рет көрсетемін. Осылай табамызды майлап, осылай құйып шығамыз, айналдырып барлық жеріне жеткіземіз. 1,5-2 минуттан артық ұстамаймыз, себебі бауырымыз тез пісетін болғандықтан бірден күйіп кетуі мүмкін, яғни жабысып қалуы мүмкін. Сондықтан қасында тұрып, қарап отырып пісіріп алатын боламыз. Осылай екінші бетіне тез аударамыз. Көріп тұрғандарыңызда ешқандай да қиындығы жоқ. Мен бірінші рет жасасамда дәл осындай әдемі, әлі керемет боп шықты. Бауырымызды пісіріп алғаннан кейін енді салмасын дайындаймыз. Бір пиязымызды үлкен көбиктерге бөліп, турап алатын боламыз. Жақсылап үлкен көбиктерге етіп тураймыз, және де сәбізімізді үккіштің ең үлкен көзінен өткізіп аламыз. Мінекей мен барлығын осылай өткізіп алдым, артық еш нәрсе қоспаймыз, табамызға май құйып, пиязымызды жақсылап қуырып аламыз, сарғайғанша қуырамыз. Пиязымыз жақсылап қуырып болғаннан кейін үстіне сәбізімізді салып, тұз қосып, бұрыш қосып, жақсылап араластырамыз. Бұл жерде сіздер өзіңіз қалаған тәтті паприка қоссаңыздар да болады, өз қалауларыңызша, бірақ та мен тұз бен бұрышты ғана қостым. Жақсылап араластырып, кішкене ғана су құямыз да, баяу отта бұқтырып қоямыз, шамамен 10 минуттай тұруы қажет. Мінекей мен бауырларым барлығын пісіріп алдым, шамамен 10 данасынан аса шықты. Сіздерге одан да көп керек болса, описаниядағы рецепті көбейтсеңіз болғаны. Ең соңында рулетімізді жинаймыз, чесногымызды осылай теркадан өткізіп аламыз да, майонездің үстіне қосып, жақсылап араластырып аламыз.
Мен сарымсақты майдалап турадым. Енді бауырымызды алып, үстіне бір ас қасық болатындай осы майонезді жағып, барлық жеріне жеткізіп жағамыз. Майонезді жағып болғаннан кейін бір ас қасық салмасын салып, тағы да барлық жеріне жеткізіп, жағып шығатын боламыз. Салмасын көп қылып сала берсеңіздер де болады. Өте тойымды, дәмді болып шығады. Енді асықпай бір шетінен осылай әдемілеп орап шығатын боламыз. Біз дәл қазір бауырдың рулетін жасап жатырмыз. Бауыр тортын жасасаңыз да дәл осы рецептпен жасайсыз. Тек оны осылай орамайсыз. Бірінен соң үстіне бірін салып, бауырдан торт жасасаңыз болады. Мінекей осымен біздің бауыр рулетіміз дайын болды. Холодильникке 2-3 сағатқа қойып қойсаңыз, майонезі сіңіп, дәмді болып тұрады. Сіздермен бірге болған Гүлсая, егер де менің видеом ұнаса, менің каналыма тіркеліп, қоңырша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта көптеген рецепттермен бөлісіп отырамын.